Асхат Мырза, бұл жерде әрбір кандидатқа 10 миллион теңгеден мемлекет кепілдендірген ақша бөлінеді, 10 миллион теңге. Ал басқа, мысалға, мен демеуші болғым келеді деп, немесе басқа біреу демеуші болғысы келеді. Одан бөлек, мысалы, кандидаттың өзінің қалтасынан шыққан ақша бар. Осыған бақылау бар ма, Азамат Мырза? Әрине, оған әрине бақылау жүргізіледі. Заңнамада ол көзделген. Оған бірінші кезекте жаңа салық органдар және екінші деңгейдегі банктер заңнамамен соларға жаңа өкілеттік берілген. Тексеріліп отырады. Әрбір түскен қаражат. Шекті мөлшер бар ма? Мысалға, үгіт насихат кезінде бір кандидат сол 100 миллион теңгеге дейін немесе 200 миллион теңгеге дейін ғана қолдануға мүмкіндігі бар деген сияқты. Немесе ертең біреу шығып 1 миллиард теңге шығара салады да, әбден мүмкін ғой бұны. Әбден бір қатырып, штаб 700 миллион деп айттыңыз, екі фонд бар дедіңіз, екі қор бар дедіңіз. Біреу 730 миллион, екіншісі 900 миллион. Сонда 1 миллиард 600 Бұл кімдер пайдаланады бұл ақшаны? 700 миллион. Ол мысалы біреулер көмекшісі. Азамат, біз араласып тұрыңыз әңгімеге. Белсендірек. Оны жаңағы сайлау алды штабтары пайдаланады. Жаңағы насихат жұмыстарын жүргізу үшін, бірінші кезекте сол насихат жұмыстарын жүргізу үшін пайдаланады. Әртүрлі жаңағы іс-шараларды өткізу үшін, жаңағы баспа материалдарын дайындау үшін, әзірлеп дайындатып тарату үшін. Барлық сол насихат жұмысына пайдаланылады. Бірақ штабтың несінің сомасына ондай шектеу жоқ, өйткені ол заңды тұрғыда берілген болса, спонсорлық Қазақстан азаматтары немесе ұйымдар берілген. Ешқандай шектеу жоқ, бірақ шектеу бар. Ол шетелдік азаматтар, шетелдік ұйымдар немесе халықаралық ұйымдар ешқандай қаржы беруге жол берілмейді. Неге шектеу жоқ? Біз айттық қой. Ол аспау керек. Мысалы біз ұсынсақ, біздің қорымызда 730 миллионнан аспау керек, ал екінші қорда мына спонсорлық қашылған қорда 900 миллионнан аспау керек. Болды. Болды. Сонда мәселе басқада ғой. Кейбір кандидаттар мүмкін былай айтқанда кедей шығар. Оны ұсынған да ұйымдар кедей шығар. Оны қолдайтын адамдар да кедей шығар. Мейлі 1000 теңге 10 000 теңгеден жинаса да сол 900 миллион жиналмайтын шығар. Мәселе сонда болып тұр ғой.